Хабарымызды жалғастырамыз. Қант, ет, сүт және басқа азық-түлік өнімдері қолжетімді бағамен. Өткен демалыс күні Петропавлдағы солтүстік базарында ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің кезекті жәрменкесі ұйымдастырылды. Осы жолы халықтың бірінші кезекте тұтынатын тауарлары Мамлют пен Қызылжар аудандарынан әкелінді. Көппен бірге жәрменкеге тілшіміз Бақыт Садуақасов та барып бағаларды байқап қайтты. Сенбүгінгі жауын шашынға қарамастан шаһардағы солтүстік базарына арзан бағамен қажеттісін алуға асыққан жерлестеріміздің қарасы қалың болды. Бұл жерде жергілікті ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері өз өнімдерін ұсынуда. Бүгін азық құны әдеттегінен әлдеқайда төмен. Жәрменкеде сыр етінің келісі 930 теңгеден, сары май 900, ал картоп 40-45 теңгеден саудаланды. Сенбілік жәрменке сөрелерінде ұсынылған өнім Қызылжар және Мамлют аудандарынан жеткізіліпті. Мясо-молочная продукция. Бүгінгі жәрменкеде 500 келі ет, 3 тонна қант, 300 тонна күріш пен ұн саудаға шығарылып отыр. Әсіресе келісі 175 теңгеден сатылып жатқан қант пен күріштің бағасын байқаған тұрғындар кезекке тұруда. Жәрменкеге жеткізілген тауардың жалпы сомасы 700 мың теңгені құрайды. Жәрменкеде қала тұрғындары әсіресе Мамлют ауданынан әкелінген еттен молырақ алып қалуға асық. Аудан тауар өндірушілері әр апта сайын ұйымдастыратын жәрменкеге белсенді қатысуға тырысады. Мамлютский район. Мамлют ауданы бұл жәрменкеге 2 шошқа және 2 қой етін әкелді. Тағы 700 литр сүт мол көлемде жұмыртқа жеткізілді. Біздің аудан солтүстік базарындағы жәрменкеге 5 мәрте келді. Жәрменкеде Атайска құс фабрикасында бағасы қолжетімді әрі сапалы өнімін ұсынды. Қызылжар ауданынан ертесімен келген кәсіпорын қызметкерлері петропавлдықтарға тауық жұмыртқасының 2 түрін саудалауда. Яйцо у нас двух категорий. Саудыға шығарған тауық жұмыртқаларын тұрғындар жақсы алып жатыр. Жұмыртқалардың 10 данасы көлеміне қарай 110 және 120 теңгеден сатылуда. Жәрменкеге 60 мың теңгенің өнімін жеткіздік. Табиғи өнімге қашанда сұраныс бар. Қала тұрғындары сапалы әрі арзан өнімге толы осындай жәрменкелерді жиі өткізетін облыс басшылығына алғыстарын айтты. Көңілдің бағалары шығады. Жұмыртқа мен алдым 110-нан 120-дан. Анау неде океанда 170-180, мұраны бағасы жақсы. Осылай ярмаркалар бола берсін. Мне очень нравится. Бағасы тиімді, осындай жәрменкелер жиі өтіп тұрса құба-құп болар еді. Бақыт Садуақасов, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.